Міне, достар, мен барынша ұзынша қылып тағы да жіпті алдым. Енді былай екі рет сабақтаттым. Мына басындағы артық жіпті кесіп тастаймыз. Енді жаңағы тоқтаған жерімізден ары қарай жалғастырамыз. Ол үшін, мінекей, мына жерден шығу керек. Ол үшін мына жақтағы бисерлерден өтеміз, тартамыз. Мінекей, мына жерден қазір бізге шығу керек инемен. Мінекей, осылай бисерлерден өтеміз. Одан соң мына бисерден өтеміз. Мына екі бисерден өтіп, мінекей, енді ары қарай жалғастырамыз. Енді екі розовый бисер аламыз. Мінекей, мына екінші розовый бисерден өтеміз, тартамыз. Енді дұрыстаймыз. Енді бізде екі бисер, екі розовый бисер қатарынан жүреді бір бірден. Бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Мінекей, екінші розовый аламыз, міне, розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір қара бисер жүреді. Мінекей, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң қатарынан 5 бисер розовый аламыз. Бірінші, екінші, мінекей, розовыйдан өтеміз. Одан соң үшінші қарадан өтеміз. Төртінші мынау розовыйдан өтеміз. Және бесінші розовый, мінекей, мына розовыйдан өтеміз. Енді бізде екі розовый, екі бисер, екі розовый алдық. Мына екінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан 5 бисер розовый жүреді бір бірден. Яғни бірінші розовый, розовыйдан өткіземіз. Екінші розовый, екінші розовый аламыз, мінекей, қарадан өткіземіз. Одан соң үшінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң төртінші розовый, мына көктен өткіземіз. Және соңғы бесінші розовыйдан розовый бисер аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір қара түсті бисер жүреді, яғни бір қараны аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екі қатарынан екі розовый жүреді. Сонымен бізде 10-шы қатар аяқталады. Бірінші розовый, одан соң екінші розовый, яғни 10-шы қатар аяқталды дегенде, мына екі қатарынан розовыйдан өткіземіз. Екеуінен өткіздік. Енді бізде 11-ші қатар жүреді. Ол үшін екі розовый бисер аламыз, мына екінші жанындағы бисерден өткіземіз. Одан соң қатарынан екі розовый бисер жүреді, яғни бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң қатарынан екі қара жүреді. Бірінші қара, қарадан өткіземіз. Одан соң екінші қара, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде екі розовый қатарынан жүреді. Бірінші розовый, розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, астындағы розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан үш қара жүреді, яғни бірінші қара, розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші қара, мынау розовыйдан өткіземіз. Одан соң үшінші қара, мынау розовыйдан өткіземіз. Енді бізде бұл жерде кішкене өзгеріс бар. Енді екі қара бисер аламыз, яғни екі қара бисер алдық, мына екінші розовыйдан өткіземіз. Мінекей, түзейміз. Енді қатарынан үш қара бисер жүреді. Бірінші қара, розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші Қараны аламыз, мінекей, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң үшінші қара бисерді аламыз, мынау розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі розовый жүреді, яғни бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мынау розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде екі қара бисер жүреді. Бірінші қара, мына қарадан өткіземіз. Одан соң екінші қара бисер аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Енді қатарынан екі розовый жүреді, яғни бірінші бір розовый аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң тағы бір розовый бисер аламыз, мынау розовый бисерден өткіземіз бірінші. Енді бұл жерде екі розовый бисер аламыз, мына розовыйдан өткіземіз, қасындағы екінші розовыйдан. Одан соң бізде екі қатарынан розовый жүреді, яғни бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовыйды аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі қара бисер жүреді. Бір қара аламыз, мына қарадан өткіземіз. Одан соң тағы да бір қара бисер аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі розовый бисер жүреді, яғни бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мынау келесі розовыйдан өткіземіз, мінекей, мынадан. Одан соң бізде қатарынан үш қара жүреді. Бірінші қара, мінекей, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші қара, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң үшінші қара, мінекей, мына розовыйдан өткіземіз. Енді бізде осы жерде екі қара бисер аламыз. Екі қара бисер алдық, екінші розовыйдан өткіземіз, тартамыз. Енді бізде қатарынан үш бисер жүреді, үш қара бисер жүреді. Бірінші қара, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші қара бисер аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң үшінші қара бисер аламыз, мінекей, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде осы жерде қатарынан екі розовый бисер жүреді. Мінекей, бірінші розовый, одан соң екінші розовый, мінекей, мына розовыйдан өткіземіз. Енді бізде екі қара жүреді қатарынан бір бірден. Енді бір қара бисер аламыз. Бір қара бисер алдық, мына қарадан өткіземіз. Одан соң тағы да бір қара бисер аламыз, мінекей, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі розовый бисер жүреді. Бірінші розовый, мына бисерден өткіземіз, розовыйдан. Одан соң екінші розовыйды аламыз. Екінші розовыйды алдық. Енді бізде осымен қатар аяқталады. Мінекей, мына екі розовый бисерден, мына бисерден, мына бисерден, екеуінен өтіп шығамыз. Осымен бұл қатарымыз да аяқталды, бітеді. Енді келесі қатарды бастаймыз. Ол үшін бізге екі розовый түсті бисер керек. Мына екінші розовыйдан өткіземіз. Сосын бізде қатарынан екі розовый түсті бисер жүреді. Бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз, тартамыз. Енді екінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір бұл жерде бізде бір қара бисер жүреді. Бір қараны алдық, мына қарадан өткіземіз. Одан соң бір көк түсті бисер жүреді, мына қарадан өткіземіз. Одан соң бізде қайтадан тағы да қара бисер жүреді. Бір қара алдық. Мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан 3 розовый түсті бисер жүреді. Бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Екінші розовый, мына қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде үшінші розовый, мына қара бисерден өткіземіз. Бір қара бисер аламыз, мінекей, мына қарадан өткіземіз. Одан соң бізде бір көк бисер жүреді. Бір көкті алдық, мінекей, қараның, екі қараның бірінші қарасынан өткіземіз. Одан соң бізде екі қара бисер жүреді. Мына екінші қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде бір көк бисер жүреді. Бір көк аламыз, мына қарадан өткіземіз. Одан соң бір қара бисер, мына қарадан өткіземіз. Сосын қатарынан 3 розовый бисер аламыз. Қатарынан 3 розовый бисер жүреді. Бірінші розовый, қарадан өткіземіз. Екінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң үшінші розовый, мынау розовыйдан өткіземіз. Одан соң бір қара бисер аламыз, қарадан өткіземіз. Одан соң бір көк бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз. Бір қара бисер, розовыйдан өткіземіз. Одан соң қатарынан екі розовый бисер бір бірден. Бірінші розовый, розовыйдан өткіземіз. Екінші розовый, мына розовый бисерден өткіземіз. Одан соң бізде екі розовый бисер аламыз, мына розовыйдан өткіземіз екінші. Одан соң бізде екі қатарынан екі розовый бисер, екі розовый бисер аламыз. Бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір қара түсті бисер жүреді. Бір қара аламыз, мына қарадан өткіземіз. Одан соң бір көк түсті бисер, бір көк аламыз. Мына қарадан өткіземіз. Одан соң тағы бір қара аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан 3 розовый бисер. Бірінші розовый, одан соң екінші розовый, қарадан өткіземіз. Одан соң бір розовый аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Сосын бір қара аламыз, мына қарадан өткіземіз. Одан соң бізде так бір көк аламыз енді соңғы. Бір көк аламыз. Мынау қарадан өткіземіз. Одан соң екі қара бисер аламыз, мына қарадан өткіземіз. Енді бір көк аламыз, қара бисерден өткіземіз. Одан соң бір қара бисер аламыз, мына қарадан өткіземіз. Сосын бізде қатарынан 3 розовый бисер жүреді. Бірінші розовый, мына қарадан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң үшінші розовыйды аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір қара бисер жүр, мына қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде бір көк бисер, қарадан өткіземіз. Одан соң бізде бір қара бисер, мынау розовый бисерден өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі розовый бисер жүреді. Бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Осымен біздің қатарымыз аяқталады. Екінші розовыйды аламыз. Мына екі тұрған розовыйдан өткіземіз. Осымен қатарымыз аяқталады. Өттік. Енді келесі қатарымызды бастаймыз. Бізде енді екі қатар ғана қалды. Сонымен біз аяқтаймыз. Енді екі розовый бисер аламыз. Біз келесі қатарды бастаймыз. Ол үшін екі розовый бисер аламыз. Мына екінші розовый бисерден өтеміз. Одан соң бізде қатарынан екі розовый бисер жүреді. Яғни бірінші розовый, бірінші розовый, мына розовыйдан өтеміз. Одан соң шатасып кеттім. Сосын екінші розовый, мына екінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң бір қара бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан көк, екі көк бисер жүреді. Бірінші көк және екінші көк. Мінекей, мына қара бисерден өткіземіз. Енді бізге бір қара бисер алу керек. Мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір розовый бисер жүреді. Бір розовый алдық. Мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі қара бисер жүреді. Бірінші қара мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші қара бисер аламыз. Мына қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі көк бисер жүреді. Мына бірінші көктен өткіземіз. Одан соң екінші көк бисер қара бисерден өткіземіз. Енді бізде қатарынан екі қара бисер, ой, екі, енді қатарынан емес, екі бірден қара бисерді аламыз. Мына қара бисерден өткіземіз, екінші қара бисерден. Одан соң бізде екі қатарынан екі көк жүреді. Бірінші көк аламыз, көктен өткіземіз. Бірінші көк өткізіп алдық. Енді екінші көк бисерді аламыз, мына қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі қара бисер жүреді. Бірінші қара розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші қара бисерді аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір розовый бисер жүреді. Бір розовый алдық, енді бір қара аламыз, мына қарадан өткіземіз. Одан соң бізде бір көк бисер жүреді. Бір көк алдық, мына көктен өткіземіз. Одан соң тағы да бір көк бисер, мына қарадан өткіземіз. Екі көкті өткіздік. Енді бізде бір қара бисер осы жерде. Одан соң қатарынан екі розовый бисерді алып өтеміз. Мына бірінші розовыйдан өтеміз. Одан соң екінші розовый бисер аламыз. Мінекей, мына екі розовый бисер жүреді. Екеуін алдық. Мына екінші розовыйдан өткіземіз. Одан сосын бізде екі розовый қатарынан жүреді бір-бірден. Бірінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Сосын бір қара бисер аламыз. Мына қарадан өткіземіз. Сосын бізде екі көк бисер қатарынан жүреді. Бірінші көк, көктен өткіземіз. Одан соң екінші көк, мына көктен өткіземіз, қарадан өткіземіз. Сосын бізде бір қара бисер, розовыйдан өткіземіз. Розовыйдан өткіземіз. Сосын бір розовый бисер, Мына розовыйдан өткіземіз. Сосын бір қара бисер, мына розовыйдан өткіземіз. Сосын тағы да бір қара бисер, қара бисерден өткіземіз. Сосын бізде қатарынан екі көк бисер. Бірінші көк, көктен өткіземіз. Сосын екінші көк, қарадан өткіземіз. Сосын екі бисер, екі қара бисер аламыз, екінші қара бисерден өткіземіз. Сосын бізде қатарынан екі көк жүреді бір-бірден. Бірінші көк, көктен өткіземіз. Екінші көк, қара бисерден өткіземіз. Сосын бізде қатарынан екі қара бисер жүреді. Бірінші қара, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң тағы да бір қара, розовыйдан өткіземіз. Сосын бізде бір розовый бисер, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір қара бисер, қарадан өткіземіз. Сосын бір көк бисер аламыз, мына көк бисерден өткіземіз. Одан соң тағы да бір көк бисерді аламыз, мына қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде бір қара бисер, розовый бисерден өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі розовый бисер жүреді, өткіземіз. Бірінші розовый, розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мынау қатарынан тұрған мына екі бисерден өткіземіз. Яғни осымен біздің бұл қатарымыз аяқталды деген сөз. Енді келесі бізде ең соңғы қатар, сонымен біз жұмысымызды аяқтаймыз. Яғни ол үшін бізге екі розовый бисер алу керек. Мына екінші розовый бисерден өткіземіз. Одан соң бізде бір қара бисер жүреді, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бір розовый бисер жүреді, мына розовыйдан өткіземіз. Сосын бір қара бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз. Сосын бізде бір көк бисер жүреді, көк бисер алдық, көктен өткіземіз. Розовый, бір розовый бисер аламыз, мынау көктен өткіземіз. Одан соң бізде бір көк бисер жүреді, міне, қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде бір қара бисер жүреді, розовый бисерден өткіземіз. Сосын бізде бір розовый түсті бисер жүреді, бір розовый аламыз, қарадан өткіземіз. Сосын бізде бір қара бисер жүреді, бір қара бисер алдық, қарадан өткіземіз. Сосын бір көк бисер аламыз, көктен өткіземіз. Сосын бір розовый бисер жүреді, көктен өткіземіз. Сосын қайтадан тағы да бір көк бисер аламыз, қарадан, қара бисерден өткіземіз. Енді бізге екі қара бисер керек. Екі қара бисер алдық, екінші қара бисерден өткіземіз. Енді бізде екі қараны өткізіп алдық. Енді бізге бір көк бисер қажет. Бір көк бисер алдық, ана көк бисерден өткіземіз. Одан соң бір розовый бисер керек, мына көктен өткіземіз. Одан соң бір көк бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз. Сосын бір қара бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз, міне. Сосын бір розовый бисер аламыз, мына розовый бисерден өткіземіз. Одан соң Менің жібім өте қысқа болып, өте қысқа болып кетті. Одан соң бір қара бисер аламыз, розовый бисерден өткіземіз міне. Одан соң бір розовый бисер аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Сосын бізде бір қара бисер аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Достар, байқасаңыздар, менің жібім өте қысқа. Енді кішкене ғана жіп жалғап жіберіп, қазір ары қарай тоқитын боламыз. Ал достар, мен жібімді ұзын қылып сабақтап алдым. Енді ары қарай жалғастырамыз. Бізге ол үшін екі розовый бисер аламыз. Мына екінші розовый бисерден өткіземіз. Сосын енді бір қара бисер аламыз, мына розовый бисерден өткіземіз. Одан соң бір розовый бисер аламыз, мына екінші розовый бисерден өткіземіз. Сосын бір қара бисер аламыз, мына қара бисерден өткіземіз. Сосын бір көк бисер аламыз, мына көк бисерден өткіземіз. Сосын бізде бір розовый бисер аламыз, көктен өткіземіз. Тағы да бір көк бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз. Сосын бір қара бисер аламыз, розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір розовый бисер аламыз, мына қара бисерден өткіземіз. Сосын бір қара бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз. Одан соң бір көк бисерді аламыз, мына көк бисерден өткіземіз. Сосын бізде бір розовый бисер аламыз. Розовый бисер, бір розовый бисер алдық, көктен өткіземіз. Одан соң бізде ең соңғысы бір көк бисер аламыз, мына қара бисерден өткіземіз. Енді бізде екі қара бисер алдық, аламыз, мына қара бисерден өткіземіз. Біздің соңғы қатарымыз. Одан соң бір көк бисер аламыз, мына көктен өткіземіз. Бір розовый бисер аламыз, бір розовый бисер аламыз, көктен өткіземіз. Одан соң бізде тағы да бір көк қара бисерден өткіземіз. Бізде сосын бір қара бисер жүреді, қара бисерден өткіземіз. Сосын бізде бір розовый бисер жүреді, бір розовый бисер аламыз, мына розовый бисерден өткіземіз. Сосын бізде бір қара бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде бір көк бисер жүреді, көк бисер алдық, мына көктен өткіземіз. Сосын бір розовый бисер аламыз, көктен өткіземіз. Сосын бізде тағы да бір көк жүреді, көк бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз. Енді бізде бір қара бисер жүреді, бір қара бисер алдық, мынау розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір розовый бисер аламыз, мына розовыйдан өткіземіз. Ең соңғысы енді бізде бір қара бисер аламыз, бір қара бисер алдық, мына екі қатарынан тұрған розовыйдан өтіп шығамыз. Осымен бізде қатар аяқталады, яғни біздің жұлдызымыздың мынандай жарты бөлігі дайын болды. Сіздер негізінде бұндай жұлдыздың жартысынан, яғни бұндай үшбұрыштан бізге 5 қажет болады, 5 штук керек болады, яғни қалған 4 штукты өздеріңіз тоқып аласыздар. Егер түсінбесеңіздер, видеоны қайтадан видеоға қарап, қайтадан тоқып шықсаңыздар болады. Енді мен, міне, инемді бисерлерден өткізіп, жіпті, яғни артығын қиып тастаймын. Енді қалған төрт бисерлердің барлығын, төрт жұлдызшамызды бір-біріне қосып, мінекей, осылай бисерлерден өтіп, жібімізді аяқтайтын боламыз. Өте қатты бір-біріне тығыздалған бисер болғандықтан, өте әрең өтіп жатырмын, байқап отырсаңыздар. Мінекей, қараңыздар, бір ортасынан мүлде бисер бисерді қалдырмаңыздар, барлық бисерлерден өтіңіздер, өйткені жібіміз байқалып қалады. Міне, осылай бисерлерден өтіп шығамыз. Енді қиып тастасақ та болады артығын. Артығын кесіп тастаймыз қайшымен. Міне, артығын осылай кесіп тастаймыз. Енді қарап отырсаңыздар, жұмыстың басындағы мынау жібіміз қалып қалған еді. Бұл жіпті де инеге сабақтап алып, енді ары қарай тура жаңағыдай бисерлерден өтіп, артық жіпті кесіп тастаймыз.